Не болды, давай, давай дейсің. Өзің бе шақырмайсың. Мына удармен, мына удармен не шапалақпен ұрып құлатамын сені. Сен білесің ба, не істей аласың? Мен сенен не үшін қорқамын? Өйткені сен біз кездескенде спатишка резко аласың да шалбарын шешіп сорып алсаң, бейби. Ойлашы, мен содан қорқамын, бейби. Не дейді мынау, ей? Мынау не дейді? Қара, қара. Қазақ елім. Қазақ елім, қазақ жерім, мынау не дейді? А? Мынау не дейді? Ойласай, сен қорқамын сенен. Кімдікі? Кімдікі? Сен менікі. Сен өткенде личкаға жаздың ғой, Ханада. Кімдікі деймін? Сенікі. Қорқып берейінші деп. Сен личка. Төбелесесің ба? Давай. Қай жерде? Мына жерде. Мен вообще дайындалған емеспін. Міне келші, мына октагонда төбелесемін мен сенімен. Төбелесесің ба? Октагон қайсы октагон? Міне, осы жерде төбелесеміз. Түсінбеймін, қайсы? Еш, соқыр болғансың ба, немене білеш? Анау не? Вибратор ба, не анау? Ұзын. Сенің көтіңе тығатын ол. Вибратор ма? Башылықты бүйтіп шықтың сен. Бүйтіп шығып келе жаттың да. Сен, алам ғой, менің өмірімді айтшы деймін. Болашағымды айтып берші, болашағымды айтшы ал. Болашағымды деп жатырмын, сен не болып кеттің? Сенің өмірің содан басталды деймін. Сен мамаңнан шықтың, мусорканың ішіне түсті, потом мамаң қарады да, бә, мынау че за бала деді да мусоркаға тастай салды ғой сен. Сосын мен сені келдім, елки-палки, обал болды мынау деп. Сені алдым да детдомға тапсыра салдым деймін. Сол үшін сен мамаңды көрген жоқсың. Мына әңгімеге ше, пиздец бүйтіп қалсаң бәле ғой, а? Шеңам, неғып тастайды менің мамам деп. Бәле, сен таза андай ертегіні пиздец айтады екенсің ше. Сен ше андай ше, талпа балабақшаға апарып отырғызып қою керек қой сені ше. Солар сенеді сенің әңгімеңе. Сөйтіп сен мамаңа ренжіме, бейби. Ол жақсы кісі болған. Просто арақ, анау, есірткі неге кетіп қалған, бейби. Түзу жолдан тайып кетті. Долбоеб, жеңа, мал, жеңа, мына айтып жатқанын қарасаңдар, шағайындар, мынау таза мал екен ғой, мынау, ә? Сол үшін сенде витамин жетіспейді ғой, бейби. Бүйтеміз, короче, хан, бүйтеміз, әу. Тақырбас, тыңда. Сен, короче, бүйтем мен, бүгіннен бастаймын да, ертең аккаунтыңды өшіреміз сенің. Талпыз етіп отырып. Бейби, сен главное... Бейбиді айнадан көресің, әу. Қалай болсын, болмасын, е, Джеки Чан, мамаңа ренжіме, ол жақсы қыз. Әу,